14-ci semiz örnekte ıqşamdağınız deyip belgen jazbalayık. 1 kosulğan x kvadrat alıngan 2x kosulğan 4 x kvadrat alıngan 4. Köbeytet ekemiz 3x 2x alıngan 2 alıngan 3x kosulğan 2 bölümünde x kosulğan 1 bolat eken. Şimdi ortak bölümge keltirek, birinci müşeden bastap. Birinci müşede ortak bölümge keltirsek, birinciye x kvadrat alıngan 4 kere eken. Bölümde 1 bar degensiz koy. Sonda ortak bölüm x kvadrat alıngan 4. X kvadrat alıngan 4. Kosulgan x kvadrat alıngan 2x. Kosulgan 4. Gördünüz mü? Şimdi ikincisini ortak bölümge keltiretin bolsaq, ortak bölümü bizde 2x alıngan 2 men x'tin köbeytinisi eken. Onda bizge birinciye x gerek, ikincisiye 2x alıngan 2 gerek. Şimdi üçüncüsüne bizge ne gerek? 2x alıngan 2 gerek. Ortak bölümün jazdıgın, jeke köbeytsek 3x kvadrat alıngan 3x kosulgan 2, 2x alıngan 2, kosulgan 2x alıngan 2 bolup jazıladı eken. Körüngüzdör mü? Şimdi x kvadratka x kvadratı kosatın bolsaq, bizde 2x kvadrat alıngan 2x boladı eken de 4 bölü 4 kıskaradı eken. Bölümde x kvadrat alıngan 4. 3x kvadrat deyimiz de alıngan deyimiz jaksan jeke jeke aşamız. Yani 3x ben 2x'ti köbeysek, jaksan ışında aşayık 6x kvadrat 2 köbeytiletin bolsa bizde minus 6x. 2 köbeytiletin bolsa 4x alıngan 4 boladı eken. 2x kvadrat alıngan 2x eken. Gördüngüzdör mü? Şimdi bölümün jazayık. Bölümünde bizde 2x alıngan 2 köbeyti x. Şimdi qarayık. Şimdi tağı bir rette jürgü. X kvadrat alıngan 2x. X kvadrat alıngan 4. Bölümde jaksan aşatın bolsa karıngızlar 3x kvadrat alıngan 6x kvadrat kosulgan 6x alıngan 4x kosulgan 4 kosulgan 2x kvadrat alıngan 2x eken. Bölümün aşıp etin bolsa 2x kvadrat alıngan 2x eken. 2 oğa dedi kıskarat. Şimdi karıngızlar 3x kvadrat 6x kvadrat alsaq minus 3x kvadrat oğan 2x kvadrat kosamız. Şu otur koy. Yani minus x kvadrat çıkadı eken. Şimdi keles 2 koyan 6x'ke 2 4 x o minus 10 ne 6x'ke 4 x 2 x 2 x 2 koyduk eken. Bu onun imnalar kısarıp kededik eken. Bu yerde neşe kalıp kaldı? 4 kalıp kaldı. Kosulgan 4 x kvadrat alıngan 4 eken. Gördüngüzdör mü? Minus tambanı jiktesem x kvadrat kosulgan 4'te alıngan 4 болот бул жер. Алымды x квадрат алынган 4 болот, 2 кыскарат экенде -1 деген биздин изделинде жообубуз чыгат экен. 15-чи семиз өрнөк чыкшамдаңыз дейт. Онда берилген жазбай караңыздар э, бизде m алынган n бөлүмүндө m n кошулган 3 m кошулган n m квадрат алынган m n алынган n квадрат алынган m n 3n kosulgan m. Jakşan jaba dekemiz. Bölüngen 2m alıngan 2n bölümünde mn. Alıngan kosulgan 2m n alıngan m eken. Berilgen körüngüzdör mü? Şimdi formula keltirsin. Kişkene ıqşamdau jürgüzüp alayık. Iqşamdau jürgüzetin bolsa karañızlar. Birincisinde m alıngan n jazıla bersin. Mn. M'di jakşan sırtına çıkarayık. M alıngan n 3m kosulgan n. Alıngan. Bu jere minus tambanı jiktesem 2 oorna bosat da kosulgan boladı. M m men 2 oorna bosat. N jiktesem m alıngan n boladı eken. Minus tambanı jiktedim 2 oorna bosat. N jaksan sırtına çıkardım sonda. 3n kosulgan m. Köbeytip aylandırayık. 2m alıngan 2n. M n kosulgan 2m n alıngan m eken. Şimdi karayık ortak bölümü bizde bu jerde m n m alıngan n eken. Gördünüz mü?
Sonda bu жерге не керек екен? m алынған n керек. Sonda bu m алынған n-нің квадраты болады да, екіншісіне n керек екен. N-ге көбейтетін болсақ 3mn қосылған n квадрат болады екен. Бұл жерде m-ға көбейтеді екенбіз. Қосылған 3mn қосылған m квадрат болады екен. Bu mn 2, mn алынған 2n. Minustan bancık deyik de m alıngan en kıp barılığın bir ınqayıp jazayık. Şimdi bu yerden formalamın aşıp jirek. M kvadrat kosılgan 2mn kosılgan n kvadrat kosılgan 3mn kosılgan n kvadrat kosılgan 3mn kosılgan m kvadrat. Gördünüz mü? Bu yerde mn m alıngan n eken. Köbeytemiz mn 2m алынған 2n. Аламыз 2m, m алынған n екен. Көрдіңіздер ме? Енді реттеп жүрейік. M квадраттан нешеу? 2 екен. 2m квадрат. Минус 2m-ге 3m-ді қоссам, mn, но мен 4, 6m-нен минус 2m-ді алсақ, қосылған 4mn, n квадрат 1, 2, қосылған 2n квадрат екен. Көріп басым ба? Қосылған 2n квадрат екен. N квадрат, n квадрат 2. Bölümünde bize m'n, m alıngan n eken. Dak, endi kelesinde ötük, köbeytemiz m'n, ekeslengen m alıngan n. Alıngan 2m, m alıngan n. Endi qarayık, m'n men m'n qısqaradı. Ekinci aqçanı sırtına çıxaramız. Birinci müşeden ekinci aqçanı sırtına çıxarsaq, m kvadratı qosılğan 2m'n qosılğan n kvadrat bölümünde m alıngan n köbeytu 1 ekeslengen m alıngan n alıngan 2m m alıngan n eken. Көрдіңіздер ме? Енді 2 мен 2-ні қысқартып жерейік. Сонда бізден енді реттеу жазатын болсақ, бірінші қараңыздан жерге m kvadrat қосылған 2m мен қосылған n квадрат енді бұл бөлімде m алынған n-нің квадраты болады екен. Алынған 2m m алынған n. Енді бұған не керек? M алынған n керек екен. Енді көбейтіп ашып көрейік қане. M квадрат қосылған 2m мен қосылған n квадрат бөлімде бізде m алынған n-нің квадраты екен. Ашып жіберетін болсақ минус 2m квадрат қосылған 2mn. Енді реттесек қараңыздар. Бірінші n квадрат жазайық міне. N квадрат, екіншісі 2m-ге 2m-ді қоссаң 4mn минус m квадрат болады екен. Көрдіңіздер ме мына жерден? Бөлімінде m алынған n-нің квадраты немесе бұны екінің орнын ауыстырып жаза беруге болады. Мысалы мен қараңыздар, n квадрат қосылған 4mn алынған m квадрат жоп дәрежеде n алынған m-нің квадраты деп те жаза беруге болады. Сонда біздің іздеген жауабымыз шықты деген сөз үшін тоя балалар. 32-сеп. Өрнекті ықшамдаңыз дейді. Онда берілген жазып алайық қараңыздар. Бізде берілген x квадрат 3ax алынған 2 алынған x қосылған 6a екен. Көрдіңіздер ме? Алынған 2 3a алынған 1. Енді қараймыз. Бізде енді жүктеуді бастайық. Яғни 3ax пен e 6a екеуін бірге жазайық. Онда қараңыздар, x квадрат 3ax қосылған 6a алынған x алынған 2. Алынған 2 3a алынған 1. Енді бұл жерден 3a-ны жақшаның сыртына шығарайық, қане көрейік. 3a-ны жақшаның сыртына шығарсақ x қосылған 2 болады екен. Минус шығарсақ x қосылған 2 екен. Алынған 3a алынған 1 x. Қараңыздар енді x алынған 2 қосылған 2 жақшаны сыртына шығаратын болсақ 3a алынған 1 болады. X квадрат алынған 2 3a алынған 1. Бұл жерге x қосылған 2 ортақ бөлігі келу керек. Сонда енді қарайық. Бұл жерден қарайтын болсақ x қосылған 2 3a алынған 1 ортақ бөлімі. X квадрат алынған x квадрат алынған 2x екен. Енді 2 қысқарады.
минус таңбаны жіберсек, 2 x 3 алынған 1 мен 2 қосылған 2. Енді минус таңба астындағы бөлімін өзгертсін, яғни 3 алынған 1-ге минус таңба әсер ететін болса, онда 1 алынған 3 2 қосылған 2 деген біздің ізделінді жауабымыз шығады екен. Түсінікті болды ғой, балалар. 40-шы семіз. Өрнекті ықшамдаңыз дейді. Берілгендерін жазып алайық, қараңыздар. 2 9 қосылған 3 алынған 4 9 алынған а квадрат алынған қосылған 9 алынған 3 адам 1 екен. Енді жақшаны жабайық. 9 алынған 6 қосылған а квадрат. Көрдіңіздер ме? Енді реттеу жүргізейік. Біріншіден 3-ті жүктейін. 3-ті жүктесем а қосылған 3 болады. Екіншіден минус таңбаны жүктесем қосылған болады. 2 орны ауысады. Алынған 3 пен а қосылған 3 болады екен. Үшіншіден де минус таңбаны жүктесем минус болады да 3 жақшаны сынастырсам а алынған 3-тен 1 болады екен. Ал бұл жерде көбейту а квадрат алынған 6 қосылған 9 екен. Көрдіңіздер ме? Енді ортақ бөлімі қанша? Ортақ бөлімін біз былай жазайық. 3 бар екен ортақ бөлімінде а қосылған 3 және а алынған 3 болады. Онда бұл жерге а алынған 3 керек, бұған 3 керек, бұл жерге а қосылған 3 керек екен. Енді ретімен жаза берейік. 2 а алынған 6 болады екен, қосылған 12 болады екен, минус а минус 3 болады екен. Көрдіңіздер ме? Алдындарын реттеп жаздық, көбейту а алынған 3-тің квадраты екен. Енді бұл жерден реттеу жүргізетін болсақ, 2 а-ға а-ны алсақ, а болады екен, минус 6-ға 12-ні қосса 6 6-тан 3 жасақ қосылған 3 болады екен. 3 а қосылған 3 а алынған 3. Көбейтеді екенбіз, а алынған 3-тің квадратының астында 1 бар деп есептейміз. А қосылған 3 пен а қосылған 3, а алынған 3-тің біреуімен міне а алынған 3 қысқарады екен, сонда а алынған 3 бөлінді 3 деген біздің ізделінді жауабымыз шығады екен.